Бай Крэнд Маккейзе, Уайт Анд Кейсен де эрі қалқыралық заң фирмаларының сарапшылары, белді судьялары мен университет профессорлары Қазақстанда бас қосып, құқық мәселелері бойынша пікір таластырды. Астана Финанс Дэй шарасы аясында өткен конференцияда жиналғандар Астана халықаралық қаржы орталығындағы құқық бойынша өзгерістерін талқылады. Әсіресе қаржы орталығының базасында құрылған сотқа ерекше мән берілді. Айта кетейік, бұл сот Ұлыбритания мен Уэльс заң талаптарының негізінде жұмыс істейді. Ал халықаралық арбитраж орталығы Еуразия кеңістігіндегі бизнесті дамыту және дау-дамайларды жабық күйінде шешу бағытында жұмыс істейді. Жалпы шетелдік сарапшылар Астана қаржы орталығы бұл аймақта ғана емес, әлем бойынша қаржылық және құқықтық қызметтерді жоғары деңгейде көрсететін алаң ретінде үлкен сұранысқа ие болады деп отыр. Астана халықаралық қаржы орталығы бизнес үшін ашық алаңқай болғандықтан Қазақстанға инвестицияны көптеп тартуы тиіс. Ал биржада қарапайым адамдар акцияларды сатып алып пайда көреді. Сондықтан сұраныс көп болатынына сенімдімін. Қазірдің өзінде қаржы орталығында 203-ке жуық компания тіркелген. Оның ішінде 60%-на жуығы шетелдік. Мысалы, тіркелген 20 заң компанияларын қарайтын болсақ, оның 80% дерлік шетелдік болып табылады. Кейбіреулері үлкен Қытайдың, Дубайдың, Гонконгтың, одан басқа Ұлыбританияның және жалпы халықаралық дәрежедегі заң компания.